Сәлем достар, сіздермен Ұлжан Жұмабайқызы. Мен сіздермен бүгін картоп пюресін дұрыс жасаудың жолдарымен, құпияларымен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға суымызды құйып, оны отқа қоямыз. Суымыз қайнағанша біз картоптарымыздың сыртын ашып, жуып тазалап, турап аламыз. Мен бұл жерде суды неге бірінші отқа қойдым? Өйткені қайнап тұрған суға картоптарымызды салып пісіретін болсақ, картоптың дәмі суға ыдырамай, барлығы бойында қалып пісетін болады. Міне біз картоптарымызды жуып тазалап алдық, енді осылай турап шығамыз. Картоптарымызды жуып тазалап турағанша біздің суымызды қайнайды. Сол қайнап тұрған суға картоптарымызды саламыз. Бір араластырып жіберіп, осы орташа отта картопымыз жұмсарғанша пісіріп аламыз. Міне мен картопым пісті. Енді оны картоп езгішпен еземіз. Бұл жерде де біз картоптың өзінің суынан түбіне 1-1,5 см алып қаламыз. Қалған суын төгіп тастап. Картоп езгішпен езіп алғаннан кейін бір ас қасық бөлме температурасындағы сары майымызды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Жақсылап езіп араластырып алған соң, енді сүтімізді құямыз. Бұл жерде біздің сүтіміз ыстық болу қажет. Сол кезде ыстық сүтті құятын болсаңыздар, ол картоппен бірге бір-бірімен сіңіп, өте жақсы араласып, күшті дәм беретін болады. Міндетті түрде сүтіңізді ыстық қылып қосыңыздар. Жақсылап араластырып алған соң, дәміне қарай тұзын салып, тағы да картоп езгішпен араластырып аламыз. Міне біздің картоп пюреміз дайын болды. Осы әдіспен жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Және оны кез келген тұздықпен, котлетпен ұсына берсеңіздер болады. Мен бұл жерде қызанақ соусында піскен фрикаделькимен ұсындым. Жасап көруге кеңес беремін. Келесі видеоларымды жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі видеоларда кездескенше.